Аймақ жаңалықтары облыстық мәслихаттың кезектен тыс 12-ші сессиясында Шығыс Қазақстан облысының әкімі Ермек Көшербаев су тасқыны өзен арналарының тазаланбауы салдарынан орын алуда деді. Сонымен қатар барлық құрылымдардың бірлесе атқарған жұмыстарының нәтижесінде су басу қаупін алдын алуға мүмкіндік берді. Өңірдегі су тасқыны жіті бақылауда тәулік бойы мониторинг жүргізілуде. Үлкен қауіпті алдын алу мақсатында тәуекелдер картасы құрылды. Ол тұрақты түрде жаңартылып отырады. Аймақ басшысы Ермек Көшербаев мамандарға су басу қаупі бар аймақтарды тәуекелдер картасына енгізуді ұсынды. Бұл үлкен мәселелердің алдын алуға көмектеседі. Бұл біз үшін маусымды жұмыс. Тәуекелдер картасына және шаралар жоспарына қосу үшін және су тасқынын азайту мақсатында алдын алу жұмысын істеу үшін үнемі ақпарат алу өте маңызды. Мәселен, Алтай ауданы Соловьев ауылында көпірдің ұзындығын ұлғайтып, Березовка өзенін кеңейтіп бөгеттерді көтеру қажет. Барлық су басу қаупі бар аймақтарға қатысты осы және өзге басқа ақпарат тәуекелдер картасында үнемі жаңартылып отырады. Сонымен қатар Ермек Көшербаевтың айтуынша, Шығыс Қазақстан облысында су тасқынының екінші толқыны болуы мүмкін. Біздің облыс бірінші толқыннан сәтті өтті. Ақпан айының соңынан бастап біз барлық өзендерде мұзды тазартуға тырыстық. Осылайша мұз қозғалған кезде су мұздың бетімен ағып кету үшін жасалды. Бірақ қазір екінші толқын басталып жатыр. Облыс әкімі аудандарға қолдау көрсету және су тасқынының зардаптарын барынша азайту жұмыстары тәулік бойы жүргізіліп жатқандығын айтты. Қандай да бір өзгеріс орын алса, жедел әрекет ету жоспары жасалды. Салтан Кеңесбекқызы, Алия Сембинова, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.